Қалай бармын, солай көрсетіп, сөйтіп шықтым ғой. Құсым, мен аспаннан салбырап түскен жоқпын, либо байға тие салып, ертесіне бүйтіп ұйқымнан тұра салып 180-ге өзгеріп кеткен жоқпын. Ақботаның мінезі, а на самом деле менің мінезім деген — это комфорт. Мысалы, Альмира, сен айтшы. Альмира, Өзі айтшы, Альмира қандай? менің қасымда жұмыс жиырма жасайды. 4/7 мен жүремін ғой. Ол шынымен де, Ақботаның негізі мінезі комфорт, бірақ ол бір көрген адамға сразу ашыла салмайды. Бір көрген енді Инстаграмдағы адамдарға ха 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 деп олай жыртыңдап қалған қыз емес. Ол как она есть жүреді, ал бірақ жанында жүріп, көбірек жүргеннен кейін ол ашылады кәдімгідей. Кәдімгі комфорт қыз. Ешқандай да стерва емес, ашылып әңгіме айта алады, әзілдесе алады. Солай, мінезі негізі өте жақсы. Былайынша Зухра, мысалға, Нурка, бәрі бар ғой. Олар, мысалға, андай аха деп жүреді да, олар күле алады да. Мен ондай адам емеспін, натурамнан ондай адам емеспін. Құрсын, маған көшеде біреу күлсінші, жыны ма, немене күліп тұр маған деп ше. Мен сондай адаммын өзім. Ал на самом деле біздің общий курста Зух